Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы бүгін сәрсенбі ме? Здравствуйте, ребята! Тема урока сегодня среда. Келесі сөйлемдерді көшіріп аламыз. Запишем следующее предложение. Сабақ сабағы. Сәрсенбіде қазақ тілі сабағы болады. В среду будет урок казахского языка. Қазақ тілі нешінші сабақ? Казахский язык каким уроком? Бірінші, екінші, алтыншы. Первым, вторым, шестым. Тыңда, қайтала оқы. Слушай, повторяй, читай. Анель, бүгін қай күн? Анель, сегодня какой день? Бүгін сәрсенбі. Сегодня среда. Қазақ тілі нешінші сабақ? Казахский язык каким уроком? Қазақ тілі бірінші сабақ. Казахский язык первым уроком. Математика нешінші сабақ? А математика каким уроком? Математика екінші сабақ. Математика вторым уроком. Ағылшын тілі нешінші сабақ? Английский язык каким уроком? Ағылшын тілі үшінші сабақ. Английский язык третьим уроком. Оқылым, чтение. Бірінші тапсырма. Суреттерді сөйлемдермен сәйкестендіріп оқы. Первое задание. Нужно будет определить, какой рисунок соответствует предложениям. Бірінші сөйлемде дүйсенбіде сабақ басталады. То есть в понедельник у нас начинается урок. Это рисунок под номером. Каким будет? 4, да? Төртінші сурет. Екінші сөйлем. Второе предложение. Сейсенбіде әткеншек тебемін. Во вторник я буду кататься на качелях. Это значит под номером 5. Сәрсенбіде мультфильм көремін. В среду буду смотреть мультфильм. Это у нас рисунок под номером 7. Бейсенбіде велосипед тебемін. В четверг буду кататься на велосипеде. Это рисунок под номером 2. Жұмада сурет саламын. В пятницу буду рисовать. Это под номером 1. Сенбіде доп ойнаймын. В субботу буду играться в мяч. Это рисунок под номером 3. Жексенбіде саябаққа барамын. В воскресенье пойду в парк. Это рисунок под номером 6. Жазылым, письменная работа. Екінші тапсырма. Әріптерді орнына қойып, апта күндерін ретімен жаз. Второе задание. Вместо многоточия нужно поставить правильные буквы, которые даны в середине. И расположить в правильном порядке дни недели. Үшінші тапсырма. Суреттерді пайдаланып, балалардың не істеп жатқанын жаз. Третье задание. По рисункам нужно написать предложение. Например, Алибек кітап оқып жатыр. Алибек читает книгу. Анна сурет салып жатыр. Анна рисует. И так далее. Айтылым, устная работа. Төртінші тапсырма. Сұрақтарға жауап бер. Четвертое задание. Ответьте на вопросы. Сен дүйсенбіде не істейсің? Что ты будешь делать в понедельник? Вы должны ответить. Сен сейсенбіде бассейнге барасың ба? Ты во вторник пойдешь в бассейн. Сен сәрсенбіде шахмат ойнайсың ба? Ты в среду будешь играть в шахматы? Сен бейсенбіде доп ойнайсың ба? В четверг ты будешь играть в мяч? Сен жұмада не істейсің? Что ты в пятницу будешь делать? Сен сенбіде саябаққа барасың ба? Ты в субботу пойдешь в парк? Сен жексенбіде мультфильм көресің бе? Ты в воскресенье будешь смотреть мультфильм? Бесінші тапсырма, нешінші сабақ, ойыны. Пятое задание, игра, какой урок? Бір-біріңнен қазақ тілі, математика, ағылшын тілі нешінші сабақ деп кезектесіп сұраңдар.
То есть вы должны друг у друга спросить, каким будет казахский язык, английский язык и математика. То есть каким уроком они будут. Күнделіктегі сабақ кестесіне қарап, жауап беріңдер. Посмотрите в дневник и ответьте на вопросы. Үйге тапсырма, домашнее задание. Кел жаттығайық, давайте упражняться. Бір аптаның күндері өтті. Дүйсенбіде гүлдер ектім, сейсенбіде жуа тердім, сәрсенбіде су әкелдім, бейсенбіде бақша баптап, жұма күні тақпақ жаттап, сенбі күні киноға бардым, жексенбіде бір демалдым. Мүбәрак Жаманбалинов. Есте сақта, запомните. Сәрсенбі – сәтті күн. Среда – удачливый день. Дүйсенбіде сабаққа барамын. В понедельник я пойду на урок. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.